саламатсыздар ма балалар сабағыма қош келдіңіздер бүгінгі сабақ бесінші алтыншы сабақ әлемдегі таңғажайып кітапханалар әлемдегі ірі кітапханалар туралы өзіңнің тұжырымдамаңды төмендегі кластер бойынша көрсетіп толтыр әлемдегі ірі кітапханалар әлемдегі ірі кітапханалар сен гал кітапханасы кітаптарға ең бай кітапхана Страгов кітапханасында сирек кездетін кітаптар сақталған мель университетінің кітапханасы ең үлкен кітапхана қана. кітапханасына жүз миллион кітап сияды яғни әлемдегі ірі кітапханалар сенгал страговск мель сетіл кітапханасы екен келесі бірінші тапсырма мәтінді тыңдап сұрақтарға жауап бер мәтіндегі негізгі ойды да анықта қытай кітапханасының ерекшелігі неде деп ойлайсың мәтіндегі негізгі ой қытай кітапханасының ерекшеліктері кітапхана үлкендігі бойынша үшінші орынға кіреді оның жалпы көлемі 250 шаршы метр кітапханада сақталған кітаптар саны 26 алты миллион үш данаға жетеді ерекшелігі де осы келесі екінші тапсырма бізге ерекше әсер қалдырған кітапхана тақырыбында жұпта топта диалог құрыңдар өз сөздерінде ежелгі кітапханалар әлемде кітап мұрағаттары мол кітапханалар тақырыптары бойынша мәліметтерді пайдаланыңдар сұрақ жауаптарыңды қысқа тұжырымды түсінікті ойластырыңдар жұлдыз саған қайсы кітапхана ұнайды маған строговск кітапханасы қатты ұнайды себебі ол жерден барлық кітапты таба сирек кездесетін кітаптың бәрі сонда иә дұрыс айтасың ал қайсы кітапхана ерекше, кітап ерекше әсер қалдырды сетіл кітапханасы ерекше әсер қалдырды несімен ерекшеленеді ол жерде барлық жағдай жасалған оқу залдары дәрісханалар балалар залы қызметтік орындар бар иә ол өте керемет бірақ ол жерге қанша кітап сиятынын хабарың бар ма иә бірде 45 миллион кітап сияды өте дұрыс айттың жұлдыз келесі тілдік бағдар топтау істеуі қимылдың іс әрекеттің бірігу арқылы істелетін білдіретін істеудің түрі топтау істеу деп аталады бұл істеу қаншадан нешеден нешеуден қалай қалай деген сұрақтарға жауап береді мысалы екеулеп үшеулеп он ондап бірбірлеп аздаған көптеген топ, топ мен деген сияқты үшінші тапсырма кітап және кітапхана сөздерін төмендегідей топтау істеулермен байланыстырып сөйлем құрап жаз екеулеп көптеген топ тобымен рет ретімен бір бірлеп бас басына екеулеп кітаптарды жинады көптеген кітап ескіріп қалыпты кітапханаға топ тобымен оқушылар келді кітапханадағы кітаптар рет ретімен орналасыпты бір бірлеп кітапханаға оқушылар ағылып жатыр кітаптарды кітапсүйерлерге бас басына екеуден берді келесі төртінші тапсырма мәтінді оқы швейцарияда швейцариядағы абат, абат кітапханасы орта ғасырлық кітаптарға ең бай кітапхана 2005 мың жылы жүргізілген санақ бойынша мұнда жүз алпыс мың кітап бар жетінші ғасырдан бастап сегізінші ғасырға дейін сенгал абаттық орталық деп есептелді шіркеу құрылысы жеті жүз он тоғызыншы жылдан басталған бұл шіркеудің негізін салған ирландиядан шыққан галь есімді монах еді кітапхананың кіреберісінде жанның дәріханасы деген жазу бар залдарда сансыз көп кітап сөрелері орналасқан сонымен қатар бұл жерде сирек кездесетін қолжазба бұлар мен құжаттар арнайы сақталатын қойма бар оларды ұстауға немесе суретке түсіруге тыйым салынған прага қаласында орналасқан строгов монастырының кітапханасы адамдар тәу етіп келетін қасиетті жер сонымен қатар құнды архитектуралық ескерткіш мұражай және сирек кездесетін кітаптар сақталған кітапхана монастырдың негізі 1149 мың жылы қаланған мұндағы ең көне кітаптар 7 ғасырға жатқызылады бүгінгі күні кітапхана мұрағатында 130 мың кітап сақталған солтүстік америкадағы ел университетінің сирек кездесетін кітаптармен көне қолжазбалар кітапханасының негізі бір мың қаланған бұл сирек кітаптар мен мануск... ә, манускриптерді сақтауға арналған әлемдегі ең үлкен кітапхана мұнда бүгінде он бір миллион кітап бар соның ішінде гуденберг библиясының 48 сегіз данасы сақталған сиэтл кітапханасы ақш тың солтүстік шығысындағы сиэтл қаласының орталығында орна, ор, орналасқан бұл шынымен болаттан жасалған әсем ғимараттың негізі 2004 жылы тұрғызылған мұнда бірде 45 миллион кітап сияды кітапханада оқу залдары демалыс бөлмесі балалар залы дәрісханалар қызметтік орындар бар бесінші тапсырма мәтін мәзмұны бойынша төмендегі сұрау есімдіктерін пайдалана отырып сөйлем құра не қайда қашан қанша қандай не болды ел университетінің кітапханасы не адамдар тау етіп келетін қасиетті жер ол солтүстік америкада қайда орналасқан бір мың жылы қаланған 11 миллион кітап бар бұл сирек кітаптар мен манус, ә, манускриптерді сақтауға арналған әлемдегі ең үлкен кітапхана өтембер библиясының 48 данасы сақталған сақталған Ә, келесі алтыншы тапсырма мәтін бойынша ойыңда не сақталып қалды кітапхана туралы қандай мәліметтер әсер қалдырды не себепті европада кітапханалардың басты ерекшелігі неде кітапханалар салынғанда шіркеулер болып кейін қалайша кітапханаға айналған өз пікіріңмен бөліс мәтін бойынша көп ақпарат есімде қалды солтүстік америкадағы ел университетінің ең үлкен кітапхана екендігі ерекше әсер қалдырды европада кітаптардың басты ерекшелігі өте құнды және көне кітаптардың сақталуында деп ойлаймын менің ойымша шіркеудің негізін салған адам кітап сүйер адам болған сондықтан кітапханаға айналған жетінші тапсырма порталасымен бірге кітапханадағы бір күн тақырыбына диалог құрыңдар диалогте істеу түрлерін қолданыңдар аружан сен кітапханада бір күніңді өткізер ме әрине неге өткізбеске ол жерде не істер едің қандай кітаптар бар екенін асықпай қарап өзіме ұнағанын алып оқитын едім ал сен мен де дәл солай істер едім кітап оқығанның зияны жоқ қой деп ойлаймын иә кітап оқысаң жаның тынышталып қалады неге ертең кітапханаға барып кітап оқымасқа иә керемет ой ертең сабақтан шығып кітапханаға барайық жарайды келістік ендеше сегізінші тапсырма төмендегі суреттер бойынша мезгіл істеулерін қолдана отырып сөйлем құра әлемде көптеген кітапхана бар соның ішінде сенгал кітапханасы строговск және сетль кітапханасы сенгал кітапханасы швейцарияда орналасқан ол кітапханада көптеген кітап бар тоғызыншы тапсырма сөйлемдерден топтау істеулерін теріп жаз топтау істеулері екеулеп алдалдына алдына екеуі рет ретімен тен 4 төрттен яғни тоғызыншы тапсырмадағы жаттығулардың ішінен топтау істеулерін теріп жаздық келесі осымен балалар сабағымыз аяқталды каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар оныншы тапсырманы мінекей сіздерге жазып көрсеттім түсінбеген жерлеріңіз болса комментарийға жазып ал түсінген өте жақсы жерлеріңіз болса онда комментарийға тағы да жазып қойыңыздар